YouTube Еркебұлан Тоқтар мен Тимур Никулин жекпе-жегі болған видеоға қанша ақша төледі? Кеше Ташкент қаласында Еркебұлан Тоқтар Тимур Никулинмен жекпе-жекке шығып, жеңіске жетті. Барша қазақ елін құттықтаймын. Дәл сол жекпе-жек болған 4 сағаттан асатын видео 24 сағат болмаса да 1 миллион 600 мың қаралым жинапты. Енді сіздермен бірге YouTube қанша ақша төледі екен санап көрейік. Бұл нақты табыс емес, мен тек шамамен санаймын. 1 миллион 600 мыңды бөлеміз мыңға, көбейтемін $2, 3200 доллар шығады екен. Көбейтемін, қазір доллардың курсы 516 болып тұр. Сол кезде 1 миллион 651 мың 200 теңге шығады екен. Яғни YouTube кешегі Еркебұлан Тоқтар қатысқан жекпе-жектің видеосына 1,5 миллионнан жоғары ақша төлепті. Енді сіздер де боксер болмайық, америкалық YouTube'да өздеріңізді көрсетпей, сөйлемей, бір бөлмеде ғана отырып, айына 1 миллионнан жоғары табыс таба аласыздар. Америкалық YouTube бойынша толық ақпарат алу үшін төмендегі WhatsApp номерға жазыңыздар.